сондықтан да өте жауапты сәт. Міне таң спонсор 24 жасар тәжік жігіті Саетшох Рузиматов, 22 жасар қазақстандық Мұқағали Несіпбайға қарсы. Бұл Алаш Прайд гран-приінің жартылай финалдық екінші жекпе-жегі. Бірінші жекпе-жекте қырғыз Алимардан Абдықаровтан басым түскен тәжік Мехрулот Умаров финалға жолдама алды. Акбар, Таджикистан, Саетшох Рузиматов. Иә, Саетшохтың мектебі жақсы екенін айтып қойды. Ал енді қызыл бұрыштағы бауырымызды таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Дамы и господа, представляю бойца в красном углу октагона. Саетшох Рузиматов ресейде өнер көрсететін спортшы. Әлі бірде бір жекпе-жекте жеңіліп көрген жоқ. Бүгін жекпе-жекті есептейтін болсақ, кәсіпқой октагонда бұл спортшы 5 жекпе-жегінде де жеңіске жеткен. Тарас Мұқағали Несіпбай. Мұқағали Несіпбай үшін бұл өте маңызды. Міне Тараздың тумасы. Артық тағайын қолдау көрсетейік. Бұл 11-ші жұп, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. 11-ші жұп болғаннан кейін әрине біздің спортшыларымызға алда әлі өте жауаптысының бар екенін ескерте кеткен жөн болар. Сонымен Саетшох Рузиматов Мұқағали Несіпбайға қарсы. Екеуі де өз жекпе-жектерін сонда бір айқын басымдықпен ұтқан. Ширек финалдағы, міне жартылай финалда Саетшох қазақ жігітін айналдырып құлатуға тырысуда. Бостан Анарбаевқа да Мұқағали Несіпбайға қарсы жекпе-жекте біздің отандасымыз бір айналдырып алып ұрудың сәті түскен еді. Бірақ соған қарамастан бәрібір Мұқағали өзінің шыдамдылығының, өзінің табандылығының арқасында жеңіске жеткен. Қазір тәжік жігіті біздің байқауымызша қазақстандық спортшының шалбарынан тартып жіберген секілді көрінген, бірақ Дәуренбек Жақаев спортшылардың жанында. Сондықтан да ешқандай ескерту жасаған жоқ. Ұрыс жалғасуда. Өте жақсы. Өте жақсы. Міне тейкдаун жасауға мүмкіндік берген жоқ. Өте сауатты қорғана білді. Қазір осы жерде мойнынан алып тұқыртуға тырысу қажет Мұқағалиға. Өте жауапты сәт, өте жауапты сәт төрешілер үшін. Өте жауапты жекпе-жек, ауыр жекпе-жек. 61 келіге дейінгі салмақ дәрежесіндегі гран-придің екінші жартылай финалы. Белден төмен тебуге, ұруға болмайды, мұны спортшы жақсы түсінеді. Алаш Прайд гран-приінің жартылай финалдық жекпе-жегі. Саетшох Рузиматовтың жұдырықтасуы жақсы. Оң қолмен өте жақсы оверхенд, бірақ діттеген жеріне тимей қалған секілді. Тәжік жігіт осымен екінші рет қазақстандықты алып ұруға тырысуда. Дегенмен өзің түсіп қалуы мүмкін. Мұқағали Несіпбай бұл жартылай финалға өте жақсы дайындалған екен. Бұл 11-ші жұп, естеріңізге сала кетейін. Алда әлі кәдімгі рейтингтік жекпе-жектер бар. Ал бұл кешті тәмамдайтын финал осы 61 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде. Және біздің отандасымыз Мұқағали Несіпбай қазір финалдың жолдамасына тәжік жігіті Саетшох Рузиматовпен таласуда. Саетшох өте мықты спортшы екендігін ширек финалдық сында дәлелдеген еді Мұратжан Қадыровқа қарсы. Бірақ Мұқағали Несіпбай мен Бостан Анарбаевтың арасындағы жекпе-жек қызықты болған секілді. Міне тәжік жігіті мойнын алып қапсыра құшақтаған, бірақ та Мұқағали тез шығып кетті. Өте белсенді, міне кеудеден тіземен соқты. Қазақстандықтың жауап қайтаратындығы түсінікті. Міне бірақ
аяғына дейін жеткіз алған жоқ. Екінші рет әрекетті қайталап көруге болады. Уақыт әлі бар. Я қазір бұл жекпе-жектің тағдырын тейкдаун шешетін секілді. Әрине бұл шыттықпен ұруға болады, бірақ қазақстандыққа мұндай жағдай бұйым қорлы көрмейтін шабуылдардың бірі. Тордан ұстап алған секілді тәжік жігіті. Я қазір басуға болады, басуға болады. Мұқағали тас есетін там секілді. Бостан Анарбаев қанша белсенсе де өзінің тәжірибелігін пайдаланып ұтуға тырысқанмен Мұқағали өзінің көздегеніне жеткен еді. Бұл жолда жекпе-жек дәл солай аяқталатын секілді. Әрине біз қазақстандық болғаннан кейін өзіміздің бауырымызға жан керек екенімізді жасырмаймыз, бірақ тәжік жігітінің де мықты екендігін ұмытпауға тиіспіз. Біздің түсінгеніміз бұл жекпе-жекте спортшылар күреске көбірек көңіл бөлетін болады. Мұқағали октагонның бұрышында. Өте жақсы міне қабырғадан соқты. Ресейдің мектебінен шыққан сайтшох Шамолов Рузиматов. Өте жақсы, керемет хайкик. Мұқағали жаймен басын өз қолын алды, міне алғашқы тейкдаун. Енді осы жерде Тұрғызбай ұруға болады. Тұрғызбай ұруға болады, уақыт әлі бар. Бірақ сайтшоқтың қорғанысы мықты екендігіміз ұмытпауға тиіспіз. Өте жақсы, өте жақсы. Әлі ұра беруге болады, ұра беруге болады. Төреш ешқандай белгі берген жоқ. Жекпе-жекті ары қарай жалғастыра бер. Ұрыс әлі тоқталған жоқ. Шамамен 5 секундтай уақыт бар. Міне жоқ, шидеден ұруға болмайды әрине. Бұл жерде қазақстандыққа тіпті ескерту жасауы да мүмкін, бірақ қасақан ұрған жоқ. Қарсылас жұдырықты жалтараған кезде тиіп кетті. Сондықтан бұл жерде біздің спортшыға түсіністікпен қараған жөн деп ойлаймыз. Итак, заканчивается первый раунд. Я думаю, что нет никаких сомнений, что этот раунд одерживает победу в этом раунде именно наш спортсмен Мукагали Несипай, так как он был более активен и, конечно же, навязал свой поединок за счет борьбы. И буквально, я думаю, что еще пару минут и, возможно, бы закончил бой досрочно именно в первом раунде. Тем не менее, у нас второй раунд. Это, напомню, что полуфинальный поединок. Именно победитель этого поединка станет следующим соперником для Мехрдота Умарова. Да, вот как раз я об этом моменте я и говорил, что здесь, возможно, было, если бы чуть раньше начал бы именно эту активную атаку Мукагали Несипай, возможно, бы и закончил бой досрочно в первом раунде. Итак, второй раунд наш ждет. Небольшие сейчас проблемы у нас с покрытием. Октагон он устранили. И второй раунд. Поединок продолжается. Да, безусловно, Мухагали Несипаю нужно работать в такой же манере, как и в первом раунде. Не давать возможности и дистанции для работы сайтшоха Рузиматова. Хороший мидлкик в исполнении Мукагали. И тут же пошел в ноги, бросился в корпус. Переводит свои попытки проведения тейкдауна сайтшох. Есть перевод, но здорово контратакует. Рука осталась сейчас в захвате в андерхуке у сайтшоха. И пытается провести удушающий прием сейчас Мукагали Несипай. Сможет ли провести? Нет. Захват все-таки был не таким плотным. Снова прижимает к сетке октагона Рузиматов своего соперника. Да, безусловно, весьма плотный поединок мы с вами наблюдаем. Очень много борьбы, очень много вязкости. Пытался сейчас пробить в пах, как мне показалось, но не было все-таки попадания. Теперь уже сам Мукагали Несипай пытается провести тейкдаун. Обороняется, есть перевод, но не смог
удержать в этой позиции своего соперника. Незыпай. Размен ударами. Обмен ударами. И попытка проведения удара колена в прыжке не удается у нашего спортсмена. Лоу-кики. Очень здорово пробивает. Сайд-кик сейчас. Рузиматов сближается со своим соперником. Боец из Казахстана. Прижимает. По крайней мере, пытается прижимать своего соперника к сетке. В клинче находится боец. Сейчас обмениваются ударами коленями. Есть попытка проведения тейкдауна. Есть переворот. Есть бросок, точнее. 3 минуты остается до окончания поединка. И здесь, конечно же, нужно удерживать своего соперника и работать. Наносить удары. Мухагали не сыпаю. Теряет позицию, к сожалению, наш спортсмен, но не отпускает из партера. Чуть было не отдал спину, конечно же, в этой позиции. Не ступай, но восстанавливает свою выигрышную позицию. Нужно наносить удары сейчас. Не ступай обязательно, иначе Даурбек Джакаев может поднять бойцов в стойку. А здесь пока что весьма выигрышная позиция для нашего спортсмена. Наносит удары теперь уже сам Рузиматов. Встает на ноги наш спортсмен. Колени по бедру работает сейчас Рузиматов. Отвечает. Гоголи не сыпай. Чуть меньше 2 минут до окончания поединка. Очень здорово сейчас попытался пробить левый боковой сайдшох. И снова попытка проведения броска со стороны Мухагали Несыпая. Пытался приподнять, но есть бросок, есть перевод, встает на ноги. Не успок опять-таки удержать своего соперника в партере. На конвасе Несыпай. Снова попытка проведения тейкдауна. Остается 90 секунд до окончания поединка, до окончания второго раунда. Снова бросок, есть бросок. Здесь нужно попытаться удержать своего соперника, нанести удары. Нужно наносить удары обязательно, не дать никакого даже сомнения судьям, чтобы отдали победу сопернику. Да, безусловно, оба бойца устали. У двух бойцов были весьма сложные бои в рамках четвертьфинала. Если мы говорим о Мухагали Несыпае, то он провел 2 раунда и только лишь в конце второго раунда смог закончить бой досрочно. А вот Сайдшов Рузимазов провел все отведенные 2 раунда. Здесь, конечно же, выносливость дает о себе знать. 30 секунд до окончания раунда. Нужен бросок для нашего спортсмена. Нужны акцентированные удары. Обязательно пытался пробить сейчас с разворота в корпус, но промахивается. Мухагали Несыпай. Да, ногой по голове лежачего соперника бить запрещено. Даурбек Джакаев предупреждает об этом. 20 секунд до окончания. Публика яро поддерживает своего спортсмена. Снова бойцы в клинче. Да, силы на исходе у того и другого спортсмена. Нужен бросок. И поединок заканчивается. Весьма близкий поединок, как мне кажется. Очень сложно будет судьям решать победителя этого противостояния. Но, как мне кажется, с небольшим перевесом именно наш спортсмен одержал победу в этом поединке. Мухагали Несыпай был он лучше, как мне кажется, именно в прессинге, в агрессии. Больше работал именно у сетки, прижимал больше своего соперника. Да и сил, мне кажется, больше было. Даже было видно визуально, что Сайдшох Рузиматов все-таки был более уставший, нежели наш спортсмен. Қалай дегенде төрешілер үшін өте ауыр жекпе-жек, бірақ біздің спортшымыз өте сауатты қимылдады, қорғаныста мықты болды. Сондай өзі қателікке жол берген сәтте жылдам іске кірісіп, қарсыластың өзінің қателігін пайдаланып кетуіне жол берген жоқ. Сондықтан да біз әрине қазақстандықтың қолының көк жоғарыға көтерілетіндігіне сенеміз. Победу в этом поединке единогласным решением судей одержал боец
красному углу ринга. Я рад на мне. Мухали Несепбай. 2020 жылғы Алаш Прайд гран-приінің финалында сынға түспек. Мұқағали Несіпбай сайт жоқ Рузиматовтан басым түсті, бірақ финалда бұл жігітті тағы да бір тәжік жігітті күтіп тұр. Мехрдот Умаров. Мұқағали Несіпбай екінші финалист. Және де біздің кешіміздің біраздан кейін ақтық сайыста Мехрдот Умаровпен бірге ақтық сайыста финалда шығып, сонымен расында Мұқағали Несіпбай мен Мехрдот Умаровтың арасындағы жекпе-жекті шамасы осы кештің басы жекпе-жегі болады десек, мамандар да жанкүйерлер де құптар, себебі екеуде өздерінің Алаш Прайдтың гран-при белбеуіне ие болуына лайық екендігін дәлелдеді деген ойдамыз. Қазір біздің әріптесіміз Руслан Мұқағалиден сұхбат алмақ. Ал қазір біз Мұқағалимен сайт жоқтың арасындағы жекпе-жектің ең қызық сәттерін көреміз. Мұқағали өте сауатты болды. Мұқағали керемет қорғанды, керемет